Елбасының Қазақстан халқына жолдауы алдағы істерді айқындайтын маңызды құжат. Жолдауды қолдап жолға шыққан үгіт-насихат тобы Батыс Қазақстан облысына да барды. Топ жетекшісі байланыс және ақпарат министрі Асқар Жұмағалиев кеше бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен жоғары оқу орындарының студенттер және оқытушылар құрамымен кездесті. Министр атап өткендей, білім және денсаулық сақтау саласындағы оң өзгерістер болашақта өз жалғасын таппақ. 2015 жылға дейін елімізде 400 жаңа білім ордасы бой көтереді. Таяу жылдары индустриалды инновациялық бағдарлама аясында 8 триллион теңгенің 294 жобасы іске қосылып, 161 мың адам тұрақты жұмыспен қамтылады. Бұл елдің әл-ауқатын жақсартып, жұмыссыздықтың азаюына әсер етпек. Өз сөзінде министр халықты интернетпен сапалы байланыспен қамту жайында ұдайы назарда ұстайтынын жеткізді. Қазір барлық облыс орталықтары 3G форматындағы байланысқа көшті. Келешекте кең жолақты байланыс түрін ауылдарда тұтынады. Соңғы 4 жылда 6 есеге төмендеген интернет бағасы алдыда арзандайтын болады. Еліміздің ақпараттық қауіпсіздігін қамтамасыз етудегі тағы бір жаңалық спутниктік сандық телевидениенің қызығын шалғай ауылдарда көре бастады. Сонымен қатар министрдің айтуынша, биылдан бастап жаңа технологиялар жабдықтар өзімізде өндірілетін болады. Бізде өздеріңізге белгілі ақпараттық технологияның паркі бар. Солардың ішінде біздер зауыттарды ашамыз. Қалай біз жасаймыз? Біздер жалпы мемлекеттің де тарапынан да осы закупкалар қарайтын болса, тек мемлекеттің органында орталықта 10 000 осындай компьютерлер сатып алады. Ол үлкен саны. Біздер отандық зауыттармен сөйлесетін кезде сұрадық, қалай сіздер дайынсыздар ма осындай компьютерлер біздің елімізде жасалады? Олар дайын, биыл олар осындай компьютерлер жасайды.